Күйеуімді жерлеген күн. Аяғым дірілдеп әрең тұрдым. Ел жылап жатыр. Өзімнен бұрын ішімде өліп қалған ешкімді байқамай қалды. Бетіне қарауға жүрегімді орамады. Жансыз денесін ақ матаға орап әкеткен сәттен бастап мен де тірі өлікке айналдым. Екі балам бар. Екі балам бар. Үлкені 10 жаста. Күйеуім Асқар кенеттен кеткен еді. Жүрек кеш оралмады. Телефоны өшірулі болды. Таңертең ғана күліп қоштасқан адамды кешке жоқ дейді екен ғой. Сол күні-ақ Аян келді. Күйеуімнің туған інісі. Бірақ сол сәттен бастап оның көзі маған басқаша қарай бастады. Ол үйде көп жүрді. Анамның оның орнын жоқтатпай көмектесті. Балаларға қарайды, ас әзірлеп береді. Бір күні кешке бәрі кетіп, балалар ұйықтап жатқанда мен ас үйде жылап отырдым. Жай ғана иығымнан қолын қойды. Бірақ сол қол, сол жанашыр сөз кеудемде от жақты. Сен жалғыз емессің, мен енді кіммін өзі дедім. Ол үндемеді, бірақ сол үнсіздіктің артында тыйым салынған тілек тұрды. Күн сайын ел келеді, ет асып, Құран оқылып жатты. Бірақ мен өзім күресіп жүрдім. Қайным күнде қасымда, балаларды балаша мәз қылады. Түнде бетімнен сүйіп ұйықта дейді. Сол сөздер жүректі елжіретеді. Асқардың киімдері иісін жоғалта бастады. Төсек суып қалды. Кеудемде әлде бір бос қуыс пайда болды. Мен ұялып жүрдім. Бірақ мен жесір әйел едім. Жесірліктің ащысы жалғыздық емес, жүрегің тірі бола тұрып, өлі сезіммен жүру. 43 күн қалғанда сол түні жаңбыр жауда. Тас жауғандай, балалар қорқып қасыма келген. Кейін ұйықтап қалды. Мен еденге төсек салып жатқанмын. Аян сол жерден ұйықтаймын деп келді. Түнгі сағат 3, үй тыныш, тек жүрек дүрсілі ғана естіліп тұрды. Ол маған жақын келді, қолымды ұстап ақыры сыбырлады. Сен тірісің, саған жылу керек, саған тірі жан керек. Сол сәтте мен оны итермедім, қарсы болмадым, мен тыйымды бұздым. Күйеуімнің 40 өтпей жатып, оның інісінің құшағында тыныстап қалдым. Таңертең тұрдым, айналам сол күйі. Балалар ұйықтап жатыр. Күйеуімнің суреті төрде ілулі тұр. Мен өзіме қарай алмай қалдым. Айнаға жақындауға дәтім бармады. Бетіме күйе жаққандай сезіндім. Бұл не болды, Аян, дедім. Ол үнсіз, біз не істедік? Ол жай ғана қолымды ұстады. Мен сені сүйіп қалдым. Сүйдім деді. Мен қорықтым. Құлағым шымырлап кетті. Бұл махаббат емес, бұл жараға жамау. 1 ай өтті. Аян бұрынғыдай келмейді. Кейбір әйелдер көз қиығымен қарайды. Құлағыма жеткен сөздер жүрегімді тілгілейді. Әй, қайнымен жүр дейді. 40 өтпей жатып төсегін жылытып та. Бетін күйіп кеткендей. Құдай алдында да, ел алдында да қара бетпін. Бірақ ешкім жесір әйелдік түнгі үнсіздігін, жүрек құрғағын, жан сүйеніш іздегенін түсінбейді. Кейін тағы кездесіп жүрдік, жасырын, кешкілік, балалар ұйықтаған соң. Бірақ бұл жолы сезім емес, бұл нәпсінің нәзік шырғалаңы. Аян да суып бара жатты. Ол менің жүрегімде емес, денемді іздейтіндей. Мен соны түсіндім. Бір күні бізге енді болмайды дедім. Неге? Себебі сен менің күйеуімнің бауырысың. Ал мен саған құр терең күрсінісімді ғана сыйлай аламын. Ол үндемей кетті. Сол кеткеннен мол кетті. Қазір 3 жылдан өтті. Ешкімге ештеңе айтпаймын. Бірақ мені түнде оятатын күйеуімнің көзі. Ол түсіме кіреді. Жай ғана қарап тұрады. Жыламайды, ашуланбайды, тек жабық есіктің ар жағынан үнсіз қарап тұрады. Мүмкін мен оған сатқындық жасаған шығармын. Мүмкін мен тірі қалғым келген шығар.
Бірақ не болса да мен енді ешқашан тыныш ұйықтай алмаймын. 3 ай өтті, Аян келмеді, хабар да жоқ, мен де іздеген жоқпын. Бірақ ішімде бір қуыс, бір үміт әлсін оянып, сосын қайта өшіп жүрді. Бір күні есік қағылды. Ашсам сол Аян. Түрі өзгеріп кетіпті, көздері шаршаған. Қолында 2 ойыншық балаларға әкеліпті. Кешір деді. Не үшін? Ол басын салбыратып қалды. Сенсіз өмір сүре алмайтынымды кеш түсіндім. Мен ішімнен айқайлап тұрдым. Мені сүйме, мен жесірмін. Мен сенің бауырыңның әйелімін. Менің тәнімде бауырыңның иісі қалған. Бірақ мен үндемедім. Жай ғана көзіме жас келді. Аян маған жақындады. Құшақтауға оқталды. Бірақ мен тоқталдым. Кетші, неге? Себебі менің жанымда өлі адамдар өмір сүріп жатыр. Ол үнсіз қалды. Кешкісін үлкен балам келіп, анашым, Аян аға бізбен тұра ма енді деді. Жүрегім діретті. Балалардың жүрегі аңғал. Олар махаббатты жай ғана қарапайым мейірім деп түсінеді. Жоқ балам, ол бізге қонақ болып келді. Бірақ сіз оған күлесіз ғой. Мен күлем бе? Иә. Демек жүрегім тіріліпті. Кінәлі махаббат жүректі де, бетке шыққан күлкіні де өлшеп сұрайды. Түнде ұйықтай алмай жаттым. Бөлме қараңғы. Асқардың суреті төрде. Аян көрші бөлмеде. Балалар ұйықтап қалған. Жүрегім дүрсілдеп тұр. Есіме бәрі қайта келді. Алғаш түн, алғаш құшақ, алғаш сатқандық. Бірақ мен өзімді тоқтата алмадым. Жастығым су болды. Кей күнәлар адамның тәнін емес, жүрегіне жапсады. Ол ешқашан жуылмайды. Бір күні Аян шешімді өз айтты. Мен сені аламын, еркекше. Ел не десе де о десін. Балаларға әке боламын. Ал ағамше, ол қайтқан, ал біз тіріміз. Біз тірі болуға хақымыз бар. Мен үнсіз қалдым, жауап бере алмадым. Бірақ жүрегім жылап тұрды. Мен жүрегімді жерлеп қойғанмын. Енді оның үстіне гүл егем бе? Жоқ, мен тұрмысқа шықпадым. Аян кетті, өз өмірімен басқа қызбен үйленіпті деп естідім. Мен оны жек көрмеймін, ренжімеймін де. Себебі ол менің өмірімдегі тыйым мен жылаған түндердің көлеңкесі ғана болды. Менің жүрегін күйеуіммен бірге кеткен. Тек анамын. Тек балаларым үшін тірімін. Ал өзім баяғы түннен бері үнсіз жылап жатқан жесірімін. Күйеуімнің зиратына жиі барамын. Сол жерде отырып, мен тірі қалғым келеді. Тек жалғыз қалғым келмеді. Бірақ жүрегім саған ғана тиесілі болды. Жел ескендей болды. Сыр естілді. Мен соны Асқардың үніндей қабылдаймын. Мен кештім. Сен тірі бол, балаларымыз үшін. Құрметті оқырман, өмірден алынған шынайы оқиғалар ұнап жатса, лайк, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Келесі кездескенше.